Сәлем достар, біз бүгін маш көже жасайтын боламыз. Ол үшін осылай суға машты жақсылап жуғаннан кейін таза суға қойып қоямыз. Қойып қайнатамыз 5-10 минут. Одан кейін етті саламыз басқа ыдысқа. Сосын 4 картоп, пияз, ақ май және томат. Одан кейін қайнаған су, сосын тұз қосамыз. Сосын барлығын жақсылап араластыратын боламыз. Менде пияз осылай жақсылап салдым. Сосын томат қосып жібердім біраз қасық. Сосын картошканы салатын боламын. Міне осылай қызарып қуырылғанша қызартамыз, то есть. И потом жақсылап тұрып картопты саламыз және жаңағы машты салатын боламыз. Маш 5-10 минут тұру керек. Сосын жақсылап тұрып, ол барлығын ингредиенттерді саламыз. Далада жаңбыр болып жатыр ғой, сосын осындай болып жатыр дауыс. Сосын каналға жазылуды да ұмытпаңыздар, достар. Сөйтіп, осының бәрін салғаннан кейін үстіне тағы қайнаған суды құйып, тұзды да біраз қасық тұз сал жерді ұмытпаңыздар. Сосын мен дәмдеуші жасадым, тек тұзбен. Сөйтімдегі осылай дайын болып шығатын болады. Менде дайын болған осылай. Дайын болғаннан кейін, мен негізі бірден дайын болғаннан кейін түсірмегенмін. Біраз уақытта кейін болғасын кішкене осылай болып тұр. Бірақ дәмімен ешкім таласа алмайды деп ойлаймын. Себебі ол өте тойымды, дәмді тағам, үй жағдайда жасауға болатын. Астарыңыз дәмді болсын, лайк басып кетіңіздер.